жас бүлдіршіндер, сахнада бүгін сіздерге ән салған. Қазақтың дархан кең пейіл көңілін көрсеткен кімдер екен? Таныстыңыздар ма, көрдіңіздер ме? Кімдер екен? Нұрлы әжелер. Қалеки бірге. Нұрлы әжелер. Рахмет сіздерге. Әйел деген, ана деген, әже деген. Бір қолыменен бесікті тербетеді, бір қолымен әлемді тербетеді. Бүгін барлықтарыңызда бар нәрсе, ол кім? Ол аналарыңыз, әжелеріңіз, апаларыңыз. Олай болса, сахнаға Нұрсұлтан Назарбаев үш қоңыр. Кімді шақырамыз сахнаға? Нұрлы әжелер ансамблі. Қабылдаңыздар. Yeah.
рахмет. Бүгінгі концерттен өте үлкен шабыт, қуаныш, шаттық және де бүгін асыл да, құнды да, маржандай алдыларыңызда төгіліп тұрған нұрлы әжелер ансамблінің әндерімен сусындадыңыздар деген ойдамыз. Солай ма? Бәрекелді. Олай болса, құттықтау сөз академик жазушы, драматург, бейбітшілік әлемі, халықаралық қазақ творчестволық бірлестігінің президенті, Біріккен ұлттар ұйымының адам құқығын қорғау комитетінің Қазақстан Республикасындағы ассоциациясының президенті, генерал-майор Нұрманов Әбдіәлі Алдабергенұлына беріледі. Сіздер барып беріңіз, нұрлы әжелер деп жазсыз. Мен бұл кісілердің бәрі менің бойжеткен қыздарым. Сол үшін құрмет, бір қол шапалақ деп қояйын. Қазақтың жерінде өмірі салынбаған қарттар үйі кейінгізі салып көбейіп жатыр. Ол қазақтың таңбасына сүйегіне таңба екенін шығайсыздар жатқан жоқ. Кәне осы тұрған мен бойжеткен қыздарым қайсысы жаман? Айтыңыздаршы. Бәрі жақында. Неге? Айтайындеп тұрғанына сен, айтып тұрғанына сен, кәс қазақтың бір мысалын бізге орыстатын жаңа бар орыс қалқы емес. Ат төбелінде жаңа бейітті өткен орыс қалқы не әкелді? Түрме әкелді бізге үйреткені. Бізге үйреткені арақ ап келді. Бізге үйреткені қыздарымыз алтын ақ төсекте емес көшеде бұзылатынды үйретті. Міне соның арқасында кесенім сайын көшеде қыздарымыз болсын жүр. Қазақтың 70% үйінің төрі бос. Кәсі салиқалы, салдарлы сөз айтып отқан қарттар жоқ. Дұрыс қой? Сол қарттардың жоқтығының кесірінен 70% менің есігім алдында сіздермен біздің есігімді. Байдан қайтып келген қызымыз бен бөтен елдің ұлы қызы жүр. Сонда біз қайтып көгереміз. Сондықтан осыдан 10 жыл бұрын пенсияға шығардың алдында ары ойландым, бері ойландым, Біріккен ұлттар ұйымында істеп келе жатыр, не айтып келе жатыр. Ертең мен пенсияға шығамын. Қайда барам? Қарттар үйіне барам ба жоқ, өз үйіме барам ба? Қайта Аллаға мың қайтара шүкір. Мына сіздердің алдарыңызда тұрған мен 9 перзентім бар. Енді білесіздер, әскери адамда 9 бала жаңағы, білесіздер жаңағы Америкаға айдайды, білесіздер Англияға айдайды, білесіздер Германияға айдайды, білесіздер Африкаға айдайды. Жаңағы 9 бала күшіват түсіп, кешірім сұрайын. Осы сұры, сұрлап қапты, мен айтады. Мен 9 бала мен сұрлап тұрым ба? А? Жоқ. Үйткені кешірім сұрайын, бір бала сіздің балаңыз емес. Екі бала ортасында сіз шөре-шөре болмыз. Сізден барлықтарыңыздан сұранатын 5 балаңыз жоқ па сіздің ұрып тағыз. 25 жылдан кейін жоқ олады. Оны қазір көртте жатсыздар, нетте жатсыздар. Ата-аналар, балалар, бәрі сіздің айтқан. Сондықтан мен сіздерден сұрамын. Сондықтан не істедім? Мен жаңағы адам құқығын қорғау комитетінде істеп жүрсем, халықаралық бейбітшілік әлемін құрып, бүкіл елді аралап келеді. Мен бармаған мемлекет жоқ шығар. Міне сонда да болса мен тілімді жоғалтқан жоқ. Міне әжелер көрдіңіздер ғой мен. Атасына рахмет. Мен сіздер барлықтарыңызға рахмет айтамын. Біреу қанша не айтып тұр арасында бір сөз қосқан жоқ ғой өзге. Сондықтан сіздер мені дұрыс түсініңіздер. Мен әлемдегі жаңағы экономиканы қорғау, мен мысалы юридический дейді ма, заңгерлікті қорғауым керек еді. Бірақ мен не істедім? Есептен не қылдым? Ең бірінші өзімнің қазақтың ана тілін тексерейін. Тексеріп зерттеп қарасам 264 мың сөз қоры бар екен. Ағылшында 196 мың, ағылшында 172 мың, немісте 152 мың. Немен сонда біз енді өзіміздің білген тілімізді ана қазақтың бір мақалы бар. Немде бардың қадірі жоқ деп, бардың қадірін кетіріп бара жатырмыз.
мақты болса менің ақым, сіздер барыңдар айтасыз, мына қазақ сорлы мақау деп. Қазақ сорлы мақау болатын болса, әлемде осында үлкен жер алмас еді. Ұлылығымен алды. Қалай алды? Бірінші Құдай, екінші осында әжелердің арқасында алды. Мына бойжеткендердің арқасында. Қай қайсың мына жан, білгісің, алмысың ба? Менің алақандай жерімде отыр. Франсың ба? Мына мен көрсетіп тұрған мынадай шеңбердің ішінде тұр. Білгіш. Мына Россия ма? Құрама. Ақшың да онда құрама ма? Маған неге мұны? Бақандай алдымызда тұрған, алтындай жаңағы нетен жерімізге қазір не істеттім? Өз елімізге өзіміз жабайы өзіміз. Құдай ау, сен кешіксің. Мына немерем басқа тілде сөйлеп жүр ма? Орыс тілінде емес не? Ол бөтен, ол бөтен, ол бетті, ол бетті, оны шырық қылдың. Ол қазақ азаматы емес. Мені осылардың бәрін ойлап келдім де, шымасақ, жаңағы пангимонға айттым, еліме жіберші. Мен басқа елде жаңа генерал болып жүргенімше, өз елімді ұлтырақ болып жүрейін. Осы жаңа тәрбиені, осыны айтайын, осы бейбітшілікті құрайын деп, қорқып келдім сіздің алдарыңыздан шығып тұрған жоқ. Келдім де мына әжем, бойжеткендерді. Әлемде мысалы, бәріміз шоқанды бар, уақытысында біздің аталарымыз, әкелеріміз де бәрі деді, осы сатқын, мұндай, мұндай деді. Жоқ, ол сатқын емес. Ол туралы мен 10 том кітап жаздым. 10 том, мына 10 том. Не? Кешегі елімізге осыны жетсіз берер ме? Жоқ, шоқан сызбаса, көрдіңіз бе осындай болмас еді. А шоқан да азамат еткен кім? Әжесі, әжесінің аты кім кәрі балалар? Мені осындай әжелер мені. Абайды абай еткен кім? Зере, мені сонда дайындайын балдар. Мені әжелеріңізді мен сізден, үйдегі әжелеріңізді дәр осындай сүйшеңдерге үлгіп көрсеттіңіз. Кеше мен осы мұнамын жақында ғана Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қолына құрмет ордені. Бәрекелді. Құрметті қойылғайын. Құтты болсын. Балалар, сіздерге де жұмысты болсын осындай генерал атағарыңыздан көріп отырған. Құтты болсын. Жаңағы несінде кездесіп отырғанда мен құтылап отырып, мына ордені бергеннен кейін Нұрсұлтан аға деді. Егерім бүкіл әлем патшаларын шақырып, басын қосып ынтымақ бір бейбітшілік келісім деп жүрсіз. Мен де елімнің ортасында осылай жүрмін. Бірақ мен сіздер сұранатын. Бірінші жол келгенде мына нәрсе, мен сізге машина да керек емес, маған үй де керек емес, квартира да керек емес, ештеңе де керек емес. Маған аға, жетім балалардың үйінде отырған менің жаудыр көздерім сол тұтқыннан босашы деп. Сонымен сіздерге өлтіріп маған үшін үш күннен кейін бағасын ішінде отырған көргендеріңіз бар сияды. Қазақтың жерінде жетім балалар үйі болмасын деді. Дұрыс па? Алда жерде сіздерге көп рахмет, бақыт, береке, Алла сәтін берсін. Сәттілік тілеймін, қадам тілеймін, бақыт тілеймін. Сіздердің барлық перзенттеріңіз менен кем болмасын соны тілеймін. Рахмет аға, олардың сәуір қолыңызбенен осындағы бүгінгі іс-шараға атсалысқан адамдарды бір марапаттап жіберсек. Құрметті Жандыбаева Әсем Кемелханқызы, Нұрлы әжелер ансамблінің концертін ұйымдастырудағы белсенділігіңіз үшін шын жүректен ризашылығымызды білдіреміз. Мектеп ұжымына, жасөспірімдерге сапалы білім, саналы тәрбие беруге табыс тілейміз. Марапатты жалғастырайын. Нұрлы әжелер ансамблінің концертін ұйымдастырудағы саналы тәрбие беруде табыс тілейміз тағы да Қатубаева Гауһар Жартасбаевнаға. Еліміздің
өсіп өркендеуіне, әлеуметтік әл-ауқатын арттыруға және рухани дамуына қосқан үлесіңізді жоғарғы бағарап табыс тілейміз. Құрметті Елжас Серғазыұлы. Ансамблінің концертін жоғарғы деңгейде өтуіне үлес қосқанына шын жүректен алғысымызды білдіреміз. Құрметті Нұрмағамбетов Армантай Сәндібекұлы. Осындай жақсы күндер елер аламыздың қолынан алғанына өте бақытты күндер білеміз. Табыс тілейміз. Жақсы, олай болып табысыңыз концертіңізді тамам деп хабарлаймыз. Әмин, рахмет. Қош келдіңіздер, Нұрлы әжелер компания, ой, ансамбля. Мен қош келдіңіздер, қонақтар, ата-аналар, мен мына жерде мақтанып кеткім келіп тұр. Бұл Нұрлы әжелер ансамблінде менің ұстазым, маған сабақ берген Жұмаділова Орынғайша Оразалы қызы. Мұғаліміммен өзімнің мақтанамын. Сіздердің жолдарыңызды бізге берсін. Көп-көп рахмет. Мың шасаңыздар, өнерлеріңізді өрге жүзе берсін. Балашағаларыңыздың қызығын көріп, аман есен жүре беріңіздер. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Сізге де көп-көп рахмет, Нұрман аға. Аман болыңыздар, қайда жүрсеңіздер де. Және де біз 9-шы наурыз күні осы мектепте сіздің қолдауыңызбен үлкен конференция өткіземіз, соған сіздерді шақырамыз. Келіңіздер. Ағайын туысқандар, ойларыңызда қандай пікірлеріңіз бар, нелеріңіз бар, сіздер мен дұрыс түсіндіңіз. Мен адам соттамайын, адам қамамайын, адам атпайын. Мен тек адамды бақытқа, бейкеге, бейбітшілікке шақыратын адам. Сонда маған жақын келіп, қандай пікірлеріңіз бар, айта беріңіздер. Мен соғыстан қорқып генерал, мен халқымды қорқып үркітушімін. Сәттілік тілеймін, рахмет. Келесі кездесу. Рахмет, аға. Қош сау болыңыз.